Бұл өмірде бағалы дүние баршылық. Солардың ішіндегі өлшемге сыймайтын өте құндысы тәуелсіздік. Оған қол жеткізу оңай емес, ал оны сақтап тұрудың салмағы тіпті ауыр. Егемендікті нығайтудың ең басты кепілі шекараны шегендеу болса, еліміз ол жағын орындап алды. Төрткүл дүниенің төрт құбыласынан да сенімді серіктес тапқан бір ел болса, ол Қазақстан. Тәубе еткізер тәуелсіздіктің жетістігі. Азаттықтың арайлы таңы атқаннан бергі атқарылған істердің ауқымын елбасы еске салды. Тәуелсіздік күніне арналған салтанатты концертке қатысып, мерейлі мерекемен құттықтады. Гүлжан Марқабаева толықтырады. Адам баласы сияқты мемлекетте өмірінде екі ғұмырлық босағаны атайды. Біріншісі жарық дүниенің есігін ашу, екіншісі ересек өмірдің табалдырғын басу. Екеуі де қайталанбас қастерлі мезеттер. Біз келер жылы 1150 жылдығын атап өтетін Әбу Насыр әл-Фараби осылай деген деседі. Тәуелсіз Қазақстан жүріп өткен жол тағы бір адымға ұзарды. 28 жыл тарихтың таразысында аса көп уақыт емес, бірақ қазақ халқы үшін тұтас бір дәуірге бергісіз мезгіл. Сөйтіп Қазақстан және оның халқы азат екінші мүшелінен серіп, орда бұзар 30-ға шақындап қалды. Біз талай сынақтарды бастан өткерген халықпыз. Дегенмен басына бағдарыған еліміз, қайсар бабалардың ұрпағымыз. Ұлы дала елі ғасырлар бойы Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейін Ұлан-ғайыр Атырапты мекендегені жер жүзіне мәлім. Біз ата-бабамыз аманат еткен үстірт пен қарт Каспийдің жағасы, Сыр мен Ертістің арасы алып жатқан дархан даланың заңды мұрагерлеріміз. Қазақтың байтақ жері, бабадан қалған ең асыл қазына, бұның бәрі қазақ жері. Атадан балаға мирас болған кең даланы сақтап қалу оңайға теген жоқ. Бахадур халқымыз небір жаугершілік замандарда еркіндік үшін қылыш сермеп, бодан болған қиын кезеңдерде бостандықты аңсап өткені жасырын емес. Кешегі алаш арыстарының да игі мұраттары егемендік еді. Біз ата-бабамыздың асыл арманын орындап, осыдан 28 жыл бұрын тәуелсіздіктің іргесін бірге қаладық. Әлем қартасында Қазақстан деген азат ел пайда болды. Ол күндер оңайға соққан жоқ. Біз айтуға тиіспіз, жас буын білуі тиіс. Тәуелсіздіктің алғашқы таңдары дәл мұндай тәтті болмайтын. Зауыттар тоқтап қалды, экономика соқ қалды, айлап шалақы берілмейтін. Елеңдеген ел, алаңдаған жұрт 1993 жылы 114 мың адам жұмыс істейтін қазақстандық 130 ірі кәсіпорынның біразы жұмысын толығымен немесе жартылай тоқтатқан. Тағы бір сүреңсіз статистика, 1994 жылы өнеркәсіптің құлдырауы 28%-ке жеткен. Тәуелсіздіктің қиындықтарының басталуы бізді үлкен жауапкершілікке жетеледі. Зауыттар тоқтап, тіршілік тұралап қалғаны ел есінде. Сол ауыртпалықтарды бірлік пен татулықтың арқасында еңсердік. Мемлекетімізді аяққа нық тұрғыздық. Біз елдігімізді баянды етіп қана қоймай, Қазақстанды әлем мойындаған мемлекетке айналдыра білдік. Ұлтымыздың сағын сындырып, бағын тайдырған күрделі кезеңдер артта қалып, еліміздің жаңа тарихы, мемлекетіміздің жаңа дәуірі басталды. Президенттік институтты нығайту, ата заңды қабылдау, алғашқы парламенттік сайлау, сот жүйесін құру, қарулы күштерді қалыптастыру, үлкен істер тындырылды. Елбасы осы жетістіктерді еске алған сайын әрбір қазақстандыққа деген алғысын айтпай кетпейді. Помня о прошлом и стремясь в будущее, 28 лет назад нами был взят курс на построение мәңгілік ел. Благодаря сплоченности нашего народа мы построили сильное, независимое и процветающее государство. На протяжении всего этого пути я чувствовал безмерную поддержку каждого из вас, каждого казахстанца. И каждому из вас я адресую сегодня слова моей искренней благодарности за это. На заре своей независимости мы отказались от атомного оружия, доставшегося нам наследство после распада бывшего Советского Союза, закрыли один из крупнейших полигонов мира. Мы последовательно выступаем за уничтожение оружия массового поражения, ядерное разоружение,
что получает поддержку в мирового сообщества. Это наша принципиальная позиция. Казахстан шекарасын түгел шегендеп алған ТМД елдер ішіндегі жалғыз мемлекет. Инвестиция тарту бойынша да Казахстан аймақта алғашқы орында тұр. Тәуелсіздік жылдарында ел экономикасына 330 миллиард доллардан астам шетел қаржысы құйылған. Осы жылдар ішінде Казахстан геосаяси әлеуетін нығыздай түсіп, шығыс пен батысты қосатын қуатты көлік дәлізіне айналды. Значимым достижением нашей страны является вхождение Казахстана в рейтинг 50 самых конкурентоспособных государств мира. И это только малая часть наших свершений. Результат строительства независимого Казахстана высоко оценивается международным сообществом. Нас знают, нас уважают во всем мире. Наши глобальные инициативы находят всемирную поддержку. Наши миротворческие шаги помогли странам снять противоречия и остановить военные столкновения и кровопролитие. Кезгелген адамның арманы болуы керек секілді. Кезгелген мемлекеттің мұраты да бар. Казахстан әлемдегі ең озық 30 елдің қатарына қосылу жолында келе жатыр. Бұл енді келер ұрпақтың еншесіне келетін келелі іс болмақ. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев кешегі кеште оларға қарата сөз айтты. Алдыңғы буынның өкілі ретінде менің жастарға айтар тілегім бар. Біз сендер жақсы өмір сүру үшін барлық жағдайды жасадық, жасап келеміз. Сондықтан тек қана алға ұмтылып, биік белестерді бағындырыңдар, асқар асуларға талпыныңдар. Ең бастысы, елімізде бірлік, бейбітшілік, келісімді сақтай біліңдер. Бұл біздің тәуелсіздігіміздің басты жетістігі және алдағы жеңістеріміздің кепілі. Тәуелсіздігімізді көздің қарашығындай сақтап, қасық қанымыз қалғанша қорғауымыз керек. Қадірлі қауым, мен 30 жыл бойы жас ұрпақтың жарқын болашағы мен ел мүддесі жолында аянбай адал қызмет еткенімді мақтан тұтамын және айтамын. Бұл үлкен мәртебе, зор бақыт. Елім үшін, халқым үшін, тәуелсіз Қазақстаным үшін тарықтың қай сынағына да тәуекел деп бас тігуге дайын тұрғанымды білесіздер. Тәуелсіздік сияқты қастерлі құндылықтарды сақтауға тырыстым. Бар күш қайратымды туған елімнің еңсесін биік ұстауға арнадым. Артымда арқа сүйер халқымның тұрғаны барлық сынақтардан сүрінбей өтуіме ұйытқы болды. Биылғы тәуелсіздік тойын Қазақстан халқы жаңа президентпен қарсы алғалы отыр. Осылайша біздің мемлекет биліктің ауысуы деген күрделі процесті аса үлкен сабырлықпен және кемелдікпен іске асырды. Ел конституцияда сай жаңа президент сайланды. Ол ел сайлаған Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Бұл тарихи кезең. Жаңа елбасының алғашқы қадамдары еш уақытта оңай болмайды. Мен оны білемін. Еліміз өркендеу жолында іркілмей, өсіп өне беру үшін барлығымыз халық сайлаған президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қолдап, онымен бірге болуымыз қажет. Себебі біздің ойымыз да бір, мұрат мақсатымыз да ортақ. Ол Қазақстанның тәуелсіздігін нығайту, елімізді мәңгілік ету. Менің ескі досым марқұм Әбіш Кекілбайұлы, мен тәуелсіздіктің басқа жылында сайлаудан кейін ант беріп тұрған кезде айтқан сөзі бар еді. Тәуелсіздік тәтті сөз ғана емес, ұлттық жауапкершілік. Ендіше баршаңызды тәуелсіздікті тұғырлы ету жолында аянбай еңбек етуге шақырамын. Төл мерекеміз құтты болсын, қуанышымыз мол болсын, мемлекетіміз мәңгілік болсын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздік күніне арналған мерекелі концертті тамашалады. Тәуелсіздікке тағзым атты кеште қазақ өнерінің тарландары тәуелсіздікті жырлады. Гүлжан Марқабаева, Асхат Әзіретханов, президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.